Отырар ауданы Шәуілдірден келген Борай Төрегелді ақсақалдың атыменен Шегір, жаңылмасақ Тіллә палуан тастады. Бұл кісі Борай болу керек енді, жаңылмасақ. Төрегелді ақсақалдың атыменен Шегір Тіллә палуан тастаса, Қайтуын Қазығұрт ауданының батбегілерінің көшін бастап жүрген Сәду ақсақалдың атыменен Терминатор деген кличкасы бар Шанышқылы Есімхан палуан тастады. Аттың аты Адмирал, Тілләнің атының аты Адмирал екен міне. О, жаңағы өткен палуан, өткен ғасырда дүниеден өткен Есімхан палуан міне атымызды шапқан еді. Есімхан палуан деген міне қазақта аты көкке жария болып жатқан Есімхан палуанның салған салымы үшін 200 мың теңге салым кеп түсті, құда қаласа міне Дилшат мырзадан. Өзбекстандық Дилшат мырзадан. Әбу Әби көке, жауғашты Әби көке. Сізді Бердіқұл ақсақал күтіп тұр, чартақтың алдында келіңіз. Астанадан келген Раушан құдадан бір түйе 100 мың теңге салым кеп түсті. Тойда қайтсын құда қаласа міне. Шардар ауданынан келген белгілі кәсіпкер ағайын Мұхтар көкеміздің інісі Қарабаев Ержан мырзадан 20 мың теңге салым кеп түсті. Тойда қайтсын құда қаласа. Талғат, жақсылап қара. Төменгі мәрені көкпар көтеріліп келе жатыр. Дүйсенбек көке, келіңіз шардаққа міне. Көкпарды жақсылап қара. Бақтыбай палуан. Бақтыбай палуанның тақымында көкпар. Жаңылмаса Айдардың аты ма мынау, қалай? Айдардың аты болып Абдымәлік көкеміздің ертең 16-шы жұлдызы күні осы наурыз айының көкпар. Қара Талғат. Болды ма? Болды, дұрыс. Абдымәліктің аты ма, сөйтіп тұрмыз біз, болды. Абдымәлік көкеміздің атыменен Оразгелді Шұбар Сулық, Абдымәлік көкеміздің атыменен Қайтуын Бақтыбай палуан тастады. Баруын Асланбек палуан, ат кімдікі? Талғат қарашы, байраққа қарашы Талғат.